Қастал ауданында ауыл ішілік көлік жолдарын жөндеу жұмыстары қарқынды. Бүгінгі таңда ауыл ел бесігі және нұрлы жол бағдарламалары бойынша ауыл аймақтардың жолдары жаңартылуды. Мердігер мекеме жөндеу және жаңарту жұмыстарын мерзімінен бұрын аяқтап шығуға ынталы. Мәселен, аудан орталығындағы Қассалып ауылышілік көшелерінің автомобиль жолдарын қайта жаңарту жұмысы жобасы бойынша құрылыс басталды. Бас мердігер қажетті құрылыс материалдарын толықтасып, аудан орталығындағы 11 көшені қайта жаңартуға кірісіп кеткен. Атап айтқанда, аудан орталығындағы Даниялов, Мерғалиев, Өтемісіп, Құрманғазы көшелеріне асфальт төсеу жұмыстары жүргізілуде. Жоспарға енгізілген өзге де көшелерде жөндеу жұмыстары қарқынды. Ауа райының жайлы уақытында өнімді еңбек етуді мақсат еткен мердігерлер құрылысқа жергілікті тұрғындар тартып отыр. Жол құрылысына жауапты кәсіпорын басшылары жоспарлы жұмыстарды мерзімінен бұрын аяқтаймыз деген ойда. Біздің енді август, не, ноябрь айы. Но біз енді өзіміз ойлап тұрмыз. Осы августтың аяғы, сентябрьдің бас жағында бүкіл құрылыс жұмыстарын бітіріп, енді осы жолды нақты істеп тапсырамыз деп ойымыз бар өзімізде. Оған ойымыз бар себебі бізде бүкіл осыған лайықты техника, оған күшіміз, материалдар бәрі де қазір келіп тұр, техникамыз жетіп атыр.